Өте шұғыл дерек, жұлдызды жаңалық: Ерке Есмаханның тұрмысқа шығуы. Егер осы сұраулар сізді қинап жатқан болса, бір ғана лайк түймелерін басып, видеороликті соңына дейін қараңыз. Ал онда біз бастадық. Желіде Ерке Есмаханның құдалығынан видео тарады. Жақында отандық Райым мен мұсылманша неке құрған Ерке Есмахан сырға салған құдалығы өтті. Әнші желіде Ерке Есмахан бүгінгі Инстаграм желісінде маңызды күнге дайындық көріп жатқан видеосын көрсетті. Сонымен бірге әншінің той жариялаған сайты да парақшасы Айнура Байжан есімді желі қолданушысынан жарияланды. Кейіншелік видео YouTube парақшасына да таратылды. Әнші өзіне видеодан Ерке Есмаханның отбасы мүшелері және сырға салуға келген құдалардың видеосы бар. Әнші ақ және қызыл түсті киім киіп, құдалыққа ерекше дайындықпен дайындалғаны көрінеді. Сонымен қоса әнші Райымның құшағында толы гүлменен қайын жұртқа келген сәтін көруге болады. Бізді тамашалауды жалғастырыңыз және де каналымыздың дамуы үшін бір ғана лайкіңізді аянбаңыздар.